Студенттер алаңдамай сапалы білім алу үшін жатақханамен қамтамасыз етілуі тиіс. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасында жастарға 2022 жылға дейін кемінде 75 мың орындық жатақхана салуды тапсырды. Өйткені бұл проблема елімізде өткір тұр. Мәселен, Петропавлдағы жалғыз ғана жоғары оқу ордасы студенттерінің жартысына жуығы бүгінде жатақханаға орналаса алмай жүр. Себеп біреу, орын жоқ. Өңірде жатақхана жайы қашан жақсарады? Әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Маржан Қасымбекова Манаш Қозыбаев атындағы университеттің бірінші курс студенті. Өткен жылы жоғары оқу ордасына түсе салысымен жатақханаға жайғасу үшін тиісті құжаттарын уақытылы жинап тапсырған. Бүгінде құрбыларымен мына бір шағын ғана бөлмеде тұрып жатыр. Кейбір бөлмелерде 3 адам тұратын орындықтарда 4 адам өмір сүріп жатыр. Біздің группада бірнеше қыздар бар, жатақханаға орналаса алмай жүрген. Солар қазіргі күнде пәтер жалдап өмір сүріп жатыр, бірақ ол өздеріңізде түсінесіздер, қаржылай оқыған соң оларға пәтердің ақшасын, әлі оқудың ақшасын төлеу қиындыққа соғып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысындағы жалғыз жоғары оқу орнының 3 жатақханасы бар. Оның өзі 60-70 жылдары салыныпты. Мұнда жатын орынмен тек 1400-ге тарта студент қамтылған. Қалғандары пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде бүгінгі күні 5,5 мыңнан астам студент білім алады. Олардың 1400-і жатақханаларға орналастырылған. Кезекте әлі 1300 бар. Мәселе өткір. Сондықтан жоғары оқу орнының басшылығы бұл мәселені 2022 жылға дейін шешуді жоспарлап отыр. Жоба дайын, енді тек инвестор қажет. Қалталы азамат табылса, екі бірдей жатақхана тұрғызылатын болады. Бір жобаның құны 2 миллиард 250 миллион теңге. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында оның екеуін жаңадан салу ойымызда бар. Кейін жатақхана емес, ол студенттер үйі деп аталатын болады. Және оны осы қалашықта тұрғызуды қарастырып жатырмыз. Жаңа оқу жылында университетте қосымша 23 мамандық ашылатын болады. Ал бұл дегеніміз студенттер саны тағы да артады деген сөз. Самат Қайырденұлы, Түлген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24.